18-19 ғасырда қазақстанның ресей империясы қол болуы ислам дініне көп әсерін тигізген 17 ғасырдың -19 -да басында ресей империясы көшпелі халықтар арасындағы христиан дінін таратуға тырысты нәтижесінде өзінің көздей алмаған мақсатына өкімет ислам дініне қыспаққа алуға тырысқан патша өкіметінің қазақстандағы діни саясаты туралы айтатын боламын көрмес бұрын каналға тіркеліп кетіңіздер қазақтар ислам дінінің сунниттік бағытын ұстанды олар ислам дінімен қатар мұсылман дініне дейінгі діни наным сенімнің қалдықтары да сақталып қалған болатын мәселен қазақтар ата баба рухына сенетін ежелгі түркілердің құдайы тәңірге табынып тәңір жарылқасын деп алғыс айтатын жаңбыр жаумай құрақшылық болып астық шықпай қалған кездері қазақтар ата бабаларының бейтіне басына барып аруақтарға арнап тасаттық беретін діни салт сана жорығыларын жасайтын олар қасиетті арбақтарға атап айтқанда қожа ахмет яссауиге табынатын көшпелі және жартылай көшпелі халық арасында бақсылар елеулі орын алып келді қазақтар қайтыс болған адамды мұсылманша жерледі әр ру туыстарын өзіндік әулеттік зиратына жерледі өлген адамның туысқандары оның жетісін қырықын және жылын өткізетін ата бабаларының аруағына арнап ұлан асыр ас беретін ас әдетте адамның қайтыс болғанына жыл толғанда беріледі дәстүрлі қазақ қоғамында астың әлеуметтік және мәдени маңызы үлкен болатын онда аса маңызды саяси шаруашылық және әлеуметтік мәселелер талқыланып өз шешімін тауып жататын ас кезінде ақшаңқыл үйлер тігілетін аруақтарға арнап құран бағышталатын ондай салтанатты жиынға алыс жақын рулардың өкілдері ақсақалдары ақындары билері шешендері әншілер мен балуандар арнайы шақырылатын ас кезінде спорттық ойындар мен жарыстар өткізілетін бәйге ат қосу балуан күрестіру жамбы ату ақындар айтысын өткізу ән мен жырға кезек беру үлкен жиынның сәнін кіргізіп мәнін арттыра түсетін әрине ұлан асыр үлкен ас беру дәулетті бай адамдар ғана қолынан келетін қазақтардың тарихында абылайдың асы өскенбайдың асы сағынайдың асы деп ұлан ғасыр астар берілген 18-ші ғасырдың соңғы шерегіндегі жағдайда рерсей императрицасы екінші екатерина ислам дініне қолдау көрсету саясатын ұстанды мұның мынандай себептері болды біріншіден патша үкіметі қазақтарға ресеймен тығыз байланыстырмақ болды бұл ретте молдалар тек қана ресей татарларын іріктелді екіншіден мұндай қадам жасау қазақтардың орта азиядағы мұсылман орталықтарымен байланысын шектеуге тиіс болды үшіншіден бұл шара көшпелі қазақтардың жауынгерлік мінез құлқын едәуір жұмсартады деп ұлғайды сондықтан да қазақ даласымен шекаралас жүрлердің барлығында да мемлекет қазынасы есебінен мешіттер салына бастады әдетте ол мешіттер патша үкіметі әкімшілігінің бастамасы немесе қазақ хандар мен сұлтандардың және старшындардың өтініші бойынша бекіністер жанында салынды мәселен сұлтан шаншар сұлтанбектің өтініші бойынша ертіс өзенінің жағасында осындай бір мешіт бой көтерді ол мешіт жәмбішів бекінісі қамалы мен семей қаласының ортасында салынған еді мешіттің жанында балалар оқитын ұшағын медресе де болды патша үкіметінің әкімшілігі өзінің отаршылдық саясатын жүргізе отырып көшпелі жартылай көшпелі қазақ халқын шоқындырып христиан дініне көшіруге зор көңіл бөлді сол арқылы қазақстандағы байырғы халықтың ресей империясына шын берілген жандар етіп шығаруды ойластырды 19 тоғызыншы ғасырдың бас кезінде қарай қазақ даласында әлеуметтік саяси жағдай өзгере бастады соның нәтижесінде патша үкіметінің қазақтардың шоқындырып христиан дініне көшіру жөніндегі жаңа саясатын жүзеге асыру үшін өте қолайлы жағдай туды патша үкіметінің халықаралық аренадағы жағдайы да орынға түсті ресей француздарға қарсы мың сегіз жүз он екінші жылы соғысында жеңіп шықты мың сегіз жүз жылдары кіші бен орта жүзегі хандық билік жойылды патша үкіметінің қазақтардың шоқындыру жөніндегі белсенді қызметі мың сегіз жылдан басталды сол жылы қазақстанның ресеймен шектес аудандарында ашаршылық күшейген еді патша үкіметінің әкімшілігі қазақтардың балаларын көптеп сатып алып оларды православие дініне кіргізуге он тоғызыншы ғасырдың белгілі орыс зерттеушісі Мисловтың хабарлағандай қырғыздардың балаларын шенеуніктер помещиктер қазақтар, офицерлер көпестер тіпті діни қызметкерлердің өздері сатып ала бастады алайда қазақ таласына христиан дінін қабылдағысы келетіндер іс жүзінде мүлде жоқтың қасы еді мұның өзіндік себептері де болатын біріншіден қазақстанның далалық бөлігінде тұратын негізінен қазақтар еді екіншіден қазақ даласының тарапынан православиелық дін таратушы миссионерлердің қызметіне қарсылық тіпті күш болды үшіншіден бұл кезде қожалар мен татарлар молдалардың қызметі арқылы ислам дінінің жағдайы едәуір нығайған еді сондықтан да қазақтарды шоқындырып христиан дініне көшірудің нәтижесі он тоғызыншы ғасырдың ортасына дейін тіпті де ә, мардымды болған жоқ мәселен аса ауқымды омбы өлкесінде не жиырма бес қазақ томск губерниясында төрт тобыл губерниясында алпыс алты қазақ қана шоқынған еді қазақтардың православие дініне кіруі жиырмасыншы ғасырдың елуінші алпысыншы жылдарында едәуір көбірек байқалды мұның өзі патша үкіметінің қазақтарды ресейдің ішкі губерниянан өткізу жөніндегі қатаң тыйым салу шараларының басталуына байланысты жатақ қазақтар күн көрші үшін жұмыс іздеп тобыл және томск губернияларының селоларына ағылумен болды бұл кезде ертістің оң жағалауында ішкі ресейден қоныс аударып келген шаруалар көптеп жайғаса бастаған еді патша үкіметі қоныс аударып келген шаруалардың жер иелену құқығына ғана қорғау жағында болды қазақтардың ертістің сол жағына күштеп көшу әрекеттеріне кең жол қазақтардың ресейдің шекаралас ішкі губернияларының аумағына өтудің заңды жолдарының бірден бір тиімді тәсілі христиан дінін қабылдау еді міне мұндай жағдайда олар төлқұжат алымдар төлеуден босатылған жаңа дінді қабылдан жұмыс істеп батыс сібірдің селолары мен қалаларына тегін және ешқандай кедергісіз өте беруіне де рұқсат етілді отаршылық өкімет билігінің ойлап тапқан айла шарасының бірі шоқындырушыларға яғни христиан дініне өткендерге бірқатар жеңілдіктер мен артықшылықтар беру болды мәселен шоқынғандар мемлекеттік алым салықтан және рекруттык міндетті атқаратын толық босатылды олар сонымен қатар едәуір елеулі мөлшерде ақшалай несие алуға да құқықтық болды христиан дінін қабылдаған қазақтардың барлығы да әдетте қазақ қоғамының әлеуметтік төменгі кедей тобының өкілдері еді олар ең алдымен өздерінің материалдық жағдайын жақсартуға көздеді. сөз реті келгенде айта кету керек бұл жағдайда сібір қырғыздарың басқару жөніндегі жалпы облыстық басқарма кеңесінің мың сегіз 20 алпыс сегізінші айқын көруге болады онда былай деп ашық айтылған бұған дейін православие дінін қабылдаған қырғыздардың бәрінің де шекара шебіне жақын жерлеріне көшіп болған жүрген сіңірі шыққан кедейлерге жататын жақсы мәлім сондықтан да мына жағдайға күмән келтіруге болмайды олардың да өз дінін себебі өздері ұстанып келген діннің түкке тұрғысыз екендігін кәміл көз жеткізгендігінде емес көпшілік жағдайда материалдық есепте жатыр әрине олардың христиан діні шын ниеттермен құрметтей қоюын күтуге болмайтын әбден табиғи нәрсе болатын мұны дін таратушы миссионер филиард тениковскийдің жазбалары да дәлелдей жаңа шоқындырылғанның өмірі бақылаудан көрініп отырғандай олар өздері қабылдаған дінге барынша немқұрайлы қарайды және оны да тереңірек игеруге мүлде құлысыз шоқындырылған қазақтар әдетте өзінің бұрынғы қауымында да қала алмайтын христиан дінін қабылдаған қазақтар дінінен безкендер деп айыпталып өте қатаң қуғын сүргінге ұшырайтын тіпті оларды өлтіріп те жіберетін мың сегіз жүз алпыс тоғызыншы жылы бұрынғы аға сұлтан құнанбай өскенбайұлының бастамасы бойынша қарамола деген жерде семей облысы қарқаралы өзінде аумағында қазақ билерінің съезі өткізді онда қазақ ақсүйектері христиан дінін таратушы миссионерлердің қызметіне жол бермеу үшін қолдан келген шаралардың барлығын да қабылдау керектігі туралы шешім қабылданды атап айтқанда қазақтың әдет заңының шоқынған қазақтардың ешқандай да қорғамайтынын жариялады өз дініне опасыздық еткендері тонап кеткені өлтіріп кеткені үшін ешкім де жауапты болмайтыны айтылды